Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Абай, және де менің қасымда Жалғас. Ассалаумағалейкум, достар. Бүгін біз мынандай зұлым аспазшыдан қашатын боламыз, иә, достар. Бастамастан бұрын лайктарыңызды басыңыздар, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Бұрынғы аккаунтымызды білесіздер ғой, иә? Let's play бүкілін түсірдік. Мына жақта біздің Смайл деген топ подписчигіміз жүр екен, достар. Мынау изи болды біз үшін. Жалғас біздің артта жүр. Жарықтың жылдамдығы болып мына жаққа келіп алдың ба, не? А, Жалғас сөйлеп отыр. Иә. Так, давай, давай, let's go. Let's go. Бір. Достар, бұл да изи болды біз үшін. Так, мына жақта бір еттер ма, карачка ма, біреулер сақтап жатыр мына жақта. Все, бұл да изи. Так, енді қандай левелдан өтеді екенбіз? Күте ғой. Да, күтіп тұрмын. Ойбай, неге кіріп кеттің Кірдім, мынау? кірдім. Кірдің бе? Кірдім, келдім. Давай. Изи, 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 изи. Все, нормально. Кеттік. Ойбай, мына жерде сосиска турап жатыр ма? Мә, мыналардың бәрін сосиска в тесте алса, жеп тастаушы едім. Бұл да мен үшін қиын емес бұл да. Мә, мынау аспазшы деген дәу дәу сосискалардан баспалдақ жасаған ба? Кездеспей бара қалыпты. Мынау қан төгіліп жатыр ғой, мә, маньяк екен ғой мынау аспазшы. Ай, хорош. Бүйтіп өтесің, жақсы, хоп. Байқайсың. Тидің ба, жас? Тиген жоқсың ба? Давайте, давайте. Өтсек. Осылай өтеміз. Все. Келесі чекпоинт алынды. Деп өрмелеп кетсің, иә? Мына жақтан Күте ғой. Мынаның атын білмеймін. Ұмытып қалыппын ше, мынау. Комментарий жаза кетіңіздер, достар. Е, тиіп кеттім мен. Ал, баспалдақ тұр екен. Так. Опа, опа, опа. Так, так. Все, өттім. Мына кім кім? Ясмин мен Ансар деген топ подписчигіміз жүр екен, жалғас әлі. Ой. Енді ғана осы жерге жеткен ба аналар? Е, Ансар, топ подписчигіміз, сәлем жолдап қой бұл видеоға. Ансар экранның сыртында сіздерге сәлем жолдап жатыр, міне. Болды, кеттік. Кеттік, Ансар. Сен біздің топ подписчигіміз болдың ғой, иә? Жалғас, сен қайдасың? Бол тез. Күте. Күттім. Осы жақта. Қаяқта? Опа, опа деп. Ансар қайда? Ансар топ подписчигіміз қайда біздің? Жуымын. Экранның ар жағына сәлем деп жолдап отыр Ансар. Так, шығып алайық бірінші. Жуымын. Үй, е, жел, шығып алайық қойшы. Болды, Жалғас. Мына жақта не? Аспазшының маңқалары жүр ма? Жап жасыл болып бұлар да. Үй, үй. Маңқасына тиіп өліп қалдым ба сонда? Мен сонда маңқа мықты болып тұр ма сонда? Секірмей қалып отыр ма? Менен маңқа мықты болып тұр ғой сонда, мә. Қайдасың, Жалғас, сен? Қалып отыр ма жақта? Ансар деген біздің топ подписчигіміз. Жібер, секірмей қалып отыр. Так, а, Ясмин деген күтіп отыр екен. Сестрасы ма, бір бәле, короче. Ей, біз шаурап кеттім. Теске бара қалдық. Қайтадан өтейін ба, сен жаққа барайын ба? Кім мынау? Андрей деген де біздің топ подписчигіміз екен. Андрей сәлем жолдап жатыр. Так, өліп қалдым. Бір болса асып кетеді. Өліп қалдым, короче. Жалғас, мен өте беремін. Қазір Давай. келесің ғой. Ал, Андрей деген топ подписчигіміз өтіп кетіпті. Ой, өттім. Паркурдың атасы Абай демекші. Төмен түсеміз. Үй, Күте ғой, мен мына жаққа келдім. Қала қала болып кетті ма? Ей, бисмилла. Үй, үй. Қалай бұл? Секірші, Жалғас. Өттің бе? Ай, молодец. Так, бисмилла деп. Бір. Опа. Мынау сыйларды қорға. Қолдану керек қой, Жалғас. Осылай, опа, бисмилля. Мә, енді. Ну, сиырға мінеміз, опа. Мен бір адам алдынан бара қалды. Андрей ма? Андрей деген біздің топ подписчигіміз бар. Секірме ғой. Қалай секіресің? Айтайын ба, Жалғас? Қара. Осыны аласың да, түзу секіресің. Ода сиырға шығасың, секіресің. Мынаған шығасың, секіресің. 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 Қалай, Жалғас? Жақсы ма бәрі? Короче, сиырды қарашы. Короче, ар жақта бір бәле тұр. Ол не екен демей, белгісіз. Ал мен бара жатырмын. Анаған секіріп жете аламын ба, достар? А? Кеттік. Бә, көрінбейтін зат тұр. Қадалып қалады ғой. Көрінбейтін зат тұр осы жерде. Сол себепті арт жағымыздан қалай тиген жоқ қой мынау. Тиген жоқпын, короче. Мына өтіп жатырмын, нормально. Андрей куә болған. Андрей, сен бірінші секіре бар. Ай, хорош, Андрей. Секіре алмай қалдым. Дың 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 болып тұрмын. Ал кеттік, поехали. Поехали, не Жалғас? Бот болып жатыр ғой, Жалғас мен. Ан қарашы, секірмей қалды. Жалғас әзер секіріп жатсың. Андрей деген топ подписчигіміз жетіп алыпты, үш базалары жоқ. Респект Андрейға. Өттің алғасын адам. Ойбай, қалай тиіп қалдым? Ойбай. Біз де істей салайық. Хоп. Ух. Хоп. Ух. Yes. Ал сау бол, Жалғас, сен де болып жатыр енді. Кішкене қатты күлсе, Жалғас. Арез дегенде өттім ғой, ё. Ой, сиырдың аузына кіріп кеткеніміз не? Қалай еді мынау? Сасып отыр ғой мынаның аузы. Тістері сап-сары. Өттім мен де. Сап-сары ғой тістері мынаның. Так. Тілі ғой. Мә, сасып отыр енайын. Не жеген? Алма, сәбіз жепті. Ядерный бомба жеген ба мынау? Ойбай, секірмей қалады осы. Мынау қай жер? Жақсы. Жалғас деген біздің топ подписчигіміз бар жатыр. Жалғас, сен біздің топ подписчигімізсің ба? Жоқ. Ой, кет онда бар. Қайда? Түсіріп отырмын ғой енді. А, молодчина, чина. Жалғас чина деген бір өлеңнің ішіне қатты жақсы көреді. Ой. Сүйектен өттің бе, Жалғас? Так, Жалғас, біреуін таңдашы давай. Ай, молодец. Анау кім? Арслан деген біздің топ подписчигіміз жаттап алыпты. Типа мен қатып қалдым, Жалғас кел. Арслан, Жалғас жүр сен бірінші. Жаттап алдың ғой жолдан. Хорош, Жалғас. Ал мен сендерге салам алейкум деймін. Ох, өттім. Ансат, қара анау келеді маған. Айттым ғой, өтірік қатып тұр анау. Дай мен өтірік қатып қаламын. Сен бар бірінші. Мынау не? Қай жаққа? А? Қай жаққа? Мына мен. Келсін. Жалғас, енді сен өт. Арслан. Бәрібір. Ай, хорош, Жалғас. Бәрі. Осы, ортасымен өте алмайсың ба, Жалғас? Так, бана. Жалғас деген менің топ подписчигіміз өліп жатыр. Бисмилля. Ә, надо тез типа. Айттым ғой. Мә, көмек енді. Маған сүй, маған сүй, маған сүй дейді ғой. Алдыңғы видеоны көріп кетіңіздер, Ай, достар. Хорош. Ф-дан салынған ең соңғысы. Не дедім? Балерина жасап кеттім ба? А, бисмиллах деп оң қолмен шек сені. Все, өттім. Түскенім бірден нету керек. Е, сәлем, өтіп кеттім мен. Так. Опа, мына жерде новый паркур. Ебай, мен. Не өтіп кеттім ғой. Лайк, достар. Лайк. Лайкқа лайық видео түсіріп жатырмыз. Опа, опа. Америка, Европа. Ну, это не. Баспалдақ тұр, короче. Осы баспалдақпен, ойбай, Тарзан боламыз ба енді? Е, енді қалды. Осылай тез. Отыр. А, бітті. Ай, хорош. Так, отыр. Өтті ма, Жалғас? Өттім, өттім. Ой, хорош. Мынау бір жақсы отырады екен ше. Құлатпай қалсын. Отыр. Ебай, мен Все, тимедім ғой. Ал кеттім мен. Мына жерде де бір паркур бар екен. А, мынау сарыдан өте беруге бола ма? Ай. Смело екен ғой. Болды. Так, опа. Хорош. Дай, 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 ананы жетпей жатады. Хорош. Хорош. Осылай секіріп қояйық. Уф, құлайын дегенсің ғой, мә. Так, былай былай өтіп жіберейін. А, секіре салайын ба? Жоқ, жоқ. Әділ өте салайыншы. Все, өттім, мынау не? Чекпоинт Смело аламыз өте и все. Не, сарыдан ба? Мгм. Ой, ой. Мә, шошқа ғой мынау. Арслан. Арслан ба? Аты Арслан ба? Ой, мына жақтан өте бер. Изи ғой. Мә, өте беру керек. Екі жүз. Жалғас маған жетіп алады. Жалғас, қалайсың? Ей, секіріп бармай ақ қойсаң, құлай салсаң, одан тұра саласың. Міне, Арслан мұны істейді. Ей, мен соны істейін деп бара жатыр едім, құламай қалды ғой анау. Жын сияқты. Басына шағып. Асып кетеді да бұл. Ей, ей. Мә, бот болып қалдық қой, мә, достар. Жоқ. Маған не Роблокстан түссеңдер, если что, қабылдаймын. Ей, Ана. өлесің, Жалғас, қара. Бір, екі, үш. Ой, базар жоқ, Жалғасын паркурист болып қоямыз да. Хоп. Осы жерде тұра қаламыз. Все. Хоп. Соны жетіп тұрып қалай не болып кетті ғой? Құйрығына тұруға болмайды. Ай, Опа. Хорош. Оп. Бір попыткамен өтіп келе жаттым ғой. Сөйтіп келе жаттым мен бас. Ал, мына аяқтан өліп қалды ма, Жалғас? Ал. Ал, сау бол, Жалғас. До встречи. Вот жат күтейік. Ай, хороший был. Арслан деген топ подписчигіміз бізден бұрын келіп алып өте алмай жүр. Так, мына Ебі мен тимедім де ғой. Ой, боже, здесь. Қалай секіріп кетіп отыр? Ууу, машиналар бар ғой. А, қалай секіреді? Все, достар. Ана, Жеңдім. қайтып сырғанап өтіп кетіп отыр. Так. Всё. Өте аласың ба, паркур? Конечно. Ох, Жалғас, қарсы. Жоқ. Разгонмен. Вот, мен де келдім. Все, қалай, Жалғас? Қарсы, Жалғас. Бір попытка. Мен шыға берейін. Жалғас, үстіңді қарашы. Газ, газ. Газ. Басқа кетші, ай, хорош, өттім мен де. Жалғас, жарысасың ба? Жоқ. Қарсы, Жалғас. Үстіге қарап тұршы. Қарадың ба? Мен қайдам? Үстінде жүрмін ба? Қарсы, мен қалай жүрмін? Мында мен болса әрі кетіп барамын. Давай тез тез ар жаққа барып ал. Ойбай. Қашан келдім. Келдің ба, Жалғас? Ал ендеше осы бір қызықты видеоны аяқтайық, достар. Біз маңдай терімізбен төктік. Ох, Арслан деген біздің топ подписчигіміз сау болыңдар деп жүр ғой. Ал, достар, сау болыңыздар.